Сәлем достар, сіздермен бірге Онай каналы. Бүгінгі біздің қызықты видеомыз денсаулық туралы болмақ. Егер де сіз видеомыздағы белгілерді өз денсаулығыңыздан сезінсеңіз, бұл сіздің ағзаңызға дәрумен мен минералдың жетіспеуін білдіреді. Бұл қалыпты жағдай емес, бейжай қарауға болмайды. Өзімізде болып жатқан өзгерістерді көбінесе білмей жатамыз. Тіпті жанымыздағылар да аңғармай жатады. Біраз уақыт бұрын көрмеген танысын айтқанда ғана, өзіне көңіл бөліп қарайсын. Сонда ғана бойымыздағы өзгерістерді кәдімгідей байқаймыз. Егер сізді ешқандай ауру мазаламаса да, тәбетіңіз жақсы болса да, арықтап жүрсеңіз, қалыпты жағдай емес. Мүмкін теріңізге қажетті күтім жасасаңыз да, бетіңізге бөртпе, дақ, безеу шықса, оған да бейжай қарамаңыз. Өзіңіздегі өзгерістер ағзаңызға дәрумендер мен минералды заттың жетіспеуінен болуы әбден мүмкін. Себебі тап осы заттар денсаулығымызды жақсы әрі мықты болуына тікелей себепші болады. Сонымен дәрумен мен минералды заттың жетіспеуіне мынадай өзгерістер болады. Ең алдымен салмақ жоғалту. Еш себепсіз салмақ жоғалтып жүрсіз бе? Қанша тамақ жесеңіз де толмайсыз ба? Ешқандай ағзаңыз мазаламайды, ауырмайды, сонда да ішіп жегеніңіз жұқпай ма? Олай болса, ағзаңыз нәрлі заттарға зәру дегенді білдіреді. Егер ағзаңызды жанартып, клетканы қалпына келтіргіңіз келсе, макро-микро элементтер мен дәрумендерді қабылдаңыз. Шаршау. Жиі шаршау мен әлсіздік ағзаға темір жетіспейтінін білдіреді. Темір жетіспеушілігі анемияға әкелетін төте жол екенін біліңіз. Магний элементінің тапшылығы да енсеңізді түсіріп, көңіл күйіңізді нашарлатады. Егер сергек әрі белсенді жүргіңіз келсе, темір мен магний элементін қабылдаңыз. Сүйектің әлсіз болуы. Сүйектің әлсіз әрі жұмсақ болуына Д дәрумені мен кальций элементінің тапшылығы себеп болады. Тап осы пайдалы заттар сүйекті бекемдеп қатайтады. Ал магний осы екі заттың ағзаға жеңіл сіңуін қамтиды. Ендеше сүйектің саулығын жақсартқыңыз келсе, Д дәруменін, кальций мен магний элементін қабылдаңыз. Жараның кеш жазылуы. Жырып алған жарақат өте кеш жазылатын болса, сізге мырыш элементін жетіспейтінін білдіреді. Дені сау ағза ешқандай дәрумен мен минералды заттың тапшылығына ұшырамаса, қандай ауыр жарақат болса да, ұзағымен 3 аптада жазылуы керек. Егер сізде бұл уақыттан да ары қарай созылса, онда мырыш қабылдауға кеңес береміз. Ақшам соқырлық. Ымырт үйірілгенде көздің көрмеуін ақшам соқырлық деп айтады. Бұл дерттің дендеуіне А дәруменінің жетіспеуі себеп болады. Ағза А дәруменіне зәру болса, көздің саулығын нашарлатады. Салдарынан көздің құрғауы, инфекция түсу және су қараңғылық секілді аурулар басталуы мүмкін. Сондықтан да жарығыңыздан айырылғыңыз келмесе, уақыт созбай А дәруменін ішіңіз. Ми қызметінің бұзылуы. Нәрлі заттардың жетіспеуі миға кері әсер етеді. Мидың ойлау жүйесі әлсірейді, есте сақтау қабілеті нашарлайды. Адамның көшенің атын жадыңызда сақтай алмайсыз. Әсіресе темір элементі мен B12 дәруменінің тапшылығы мидың жұмысын тоқтатады. Келбеттің өзгеруі. Йод тапшылығы қалқанша безінің қызметіне жауап береді. Сонымен қатар, бірнеше дерттің дендеуіне себепші болатын көрінеді. Нақтырақ айтқанда, үнемі тонып жүру, артық салмақ жинау, терінің құрғауы, шаштың түсуі, жүрек ауруы мен етек кірдің өзгеруі. Дәрумен мен минералды заттың жетіспеуіне бір ғана себеп болмайды. Біздің өмір сүру салтымыз, көңіл күйіміз, денсаулығымыздың жағдайы, ем алуымыз, жұмыс істеу тәртібіміз, жеп-ішетін асымыз, бәрі-бәрі нәрлі затты қажетінше қабылдамауымызға байланысты. Сондықтан да емделген соң әр мезгіл ауысқан кезде міндетті түрде дәрумен ішуді ұмытпаңыз. Сіздермен болған Онай каналы. Келесі кездескенше достар.